Оралдағы маңайында тұрған саяжайлардың бағасы шамамен 5-10 миллион теңге. Ал одан да қымбаттар бар екен. 20-45 миллион теңгеге дейін барады. 16 мың саяжайды су басты десек, Қазақстан бойынша. Су кеткен өңірлерде, су басқан өңірлерде. 5 миллион теңгеден есептегенде шығын ол 80 миллиард теңге болады екен. Жаңағы 200 миллиард теңге ол тек қана тұрғын үйге кететін болса, бұған 80 миллиард қосамыз, 280 миллиард теңге саяжайларды қалпына келтіру үшін тағы да қажет. 80 миллиард енді қазына үшін қаншалықты ауыр? Түсінікті сұрағыңыз. Менің түсінігім былай. Халық өзінің не істеп отырғанын біледі, уақытында салығын төлеу керек, қызметін жасау керек, кәсіпкер де сол халықтың ішінен түсініп отырсы ғой. Ол миллиард кете ме, триллион кете ме, ол халықтың онда шаруасы жоқ. Сондықтан да менің ойымша, ал қазіргі жоспарланған жұмыстар бар, мысалы бюджет тарапынан жұмсалады, соларды қысқарту керек. Солай емес пе? Енді келесі жылы кәсіпкерлердің көбі, я болмаса халық осындай қиындықтарға болатын болса, салығын қалай төлейді мысалы? Біз мемлекеттің болашағы ақшаны ақша жасайды ғой, мысалы көбейтетін солай. Сондықтан да дейтін, халық өзінің жұмысын жасады, өзінің міндетін атқарып келе жатыр осыған дейін, қызметін жасап, уақытында салығын төлеп келе жатыр. Міне, енді өкімет өзінің жаңағы міндетін атқару керек, толық қанды атқару керек, менің жартылай болмайды.